Біздің қаламызда қазір жұмыс аяқталмаған екі жобадағы нысандар бар. Оның біріншісі аулаларды жөндеу. Халыққа қатысатын бюджет бойынша салынып жатқан біздің аулалардың әлі жұмыстары аяқталған жоқ. Сондықтан да мен қазір мердігерлерменен кездестім. Бір ретке келтіріп, осы күн суығанға дейін жұмыстың бәрін белсенді түрде атқаратын боламыз. Барлық аулаларды биыл аяқтаймыз. Қардың астында ешқандай аула қалмайды. Проверили ход работы по двум нашим направлениям. Это, во-первых, дворы, где по программе бюджет народного участия мы делаем дворы. До конца октября мы должны везде дворы завершать, чтобы под снегом, как в прошлом году, не остались некоторые участки. Поэтому подрядчик сейчас должен активизировать свою работу. Руководители ЖКХ должны очень активно контролировать работу.